Бағдарлама басында кино туралы айттық та, сол үзіліп кетті. Лимон деген былтыр фильм түсірдіңіздер, прокатқа бердіңіздер. Жалпы фильм көңілдеріңізден шықты ма, қалай болды? Осы тұста менің бір дәстүрлі сұрағым бар. Қанша касса жинадыңыздар? Сол тұр бізге. Барына қояды осы сұрақты. Касса. Тікелей осы кісі. Мен шынымды айтсам, сіздің сұрағыңыздан бастайыншы. Өйткені шынымды айтам, сіз өзім, мен біз енді Сардар деген досым бар, екеуміз бірге істедік қой. Содан кейін продюсерлер бар енді жаңа киноға ақша салған. Солардың бәрі өздері есепте болды, мен есебіне мүлде араласқан жоқ. Мен шынымды айтам, қанша түскенін де білмеймін, қанша екенін де білмеймін. Мен білем, тоже бізге ақша қалған жоқ болды. Гонорар алған жоқсыздарыңыз ба? Шығармашылық жағына мен жауап бердім да енді, сценарий жағына, актерлармен жұмыс жасау. Мүлдем гонорар түспеді ма сонда? Мүлдем гонорар түспеді ма? Енді ол түспегенде ол жалпы кино... Енді дұрыс қой енді? Кино өз-өзін былай ақтаған жоқ ол. Саринканы қайдаланды деп біліп алайын деген. Енді ол неліктен, оны біз кейін біліп жатырмыз, оны неліктен үйткені Күлпаштың көрермендері көбінесе ауылда бармайды, кинотеатрға бармайды. Кинотеатрға орыс шарласқандар, жастар, сосын орыс шарласқан кинолар, не үшін мен Нұрландар дейін түсінді, неге бұлар орыс шарластыра өреді? Сөйтсем, сол екен, оның сыры сол екен. Ал жалпы таза қазақшаны көретін көрермен кинотеатрға аз барады. Мен өзіме бетім айтты, ой, YouTube-қа қашан шығады, сол көре саламыз. Болды да, біздің көрермен де солай да, оның ренжейтін ештеңесі жоқ.